Әлемде 3 минут сайын бір адам хабарсыз кетеді. Жылына орта есеппен 2 миллионға жуық адам істісі жоғала. Олар қайда кетіп жатыр? Неге келмей? Неге оралмай? Үмітін үкілеп, әне келеді, міне келеді мен отырған жандардың бірі Гүлсім Молдабаева. 2016 жылдың 27 сәуірінде Гүлсімнің туған інісі Арман атанама барып келемін деп үйден шығып кетеді. Қайда кетердіңіз? Нөмірді қайда теріп көрмейсіз? Вы набрали неправильный номер. Пожалуйста, повторите набор снова. Жаңғыз құдық деген ауылдың таксиына мініп, сол таксимен барады. Өзіміздің ауылға тікелей автобус, машине болмайды, сол күні кешкі жолға шығады, жетілердің кезінде. Сол ауылдың шетіне жеткенде, Жаңғыз құдық деген ауылға барып жетеді. Сол жерден такси жолда түсіреді Арманды. Көктем мезгілі, күн қысқа. Арманның ауылына дейін әлі 18 шақырым бар еді. Жолда тұрып, сол кезде бірақ хабарласады папасына. Мамасы көтереді, ұялы телефонда. Мамасы көтеріп, папасының машинасы сынып қалғанын айтады. Содан Арман жолдасына хабарласады. Сол күні түн тастай қараңғы болды дейді Арманды қарсы алуға шыққан жолдасы. Арман, Арман деп біраз айқайлаған, іздеген, бірақ таба алмаған. Содан мамамды уайымдап, түн ішінде қайдан іздерін білмей, уайымдап, сол таң атқанша күткен, мүмкін біреумен келіп қалар, жетіп қалар деп. Сосын мен 102-ге звондап хабар бердім. Ауылдан мамам да сол көрші жаңағы түскен жерден ауылдан барып сол жерден берді. Өзімізде жоқ, көршісі не деген. Содан жаңағыдай іздеу шаралары басталды. Ғазиз Арман Елдосұлы 19 жаста, бойы 170 сантиметр. Арық келген, шашы қара, көзі қоңыр қара. Үйден кеткен күні үстінде сұр күрте, көк джинсы, қара кроссовки болған. Көрген білген кісілерді мына нөмірлер бойынша хабарласуды сұраймыз. Арман жоғалған жылы елімізде 1823 азамат хабар ошарсыз кеткен. Оның 323-іне әлі іздеу жүруде. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің мәліметі бойынша 2018 жылы 1838 адам із-түзсіз жоғалған. Олардың 461-і анықталып қалған, 1377 адамнан әлі күнге хабар жоқ. Бұл жақындары іздеп жатқандар ғана. 100 жағдайдың 85-інде жоғалған адамдар үйге өздері қайтады. Біз өз тарапымыздан іздеу жұмыстарын еш тоқтатпаймыз. Ал қалған 10-15% криминалды жағдайларда жоғалған. Мамандардың айтуынша, адамдардың хабар ошарсыз кетуіне басты әсер ететін жайт 90% тұрмыстық фактор, 5% ауру немесе егде жастағы адамдар. Тағы 5% жол апаты немесе сот алдында істі болған үшін жасырынатындар. Құқық қорғау органдарының әрекеттеріне қарамастан посткеңестік мемлекеттерде құлдық, адамды күшпен ұстау сынды жағдайлар да көптеп кездесуде. Қазір адамдарды күш көрсету арқылы ұрлау деректері азайып барады. Адам саудасымен айналысатындар өте сақ әрі қу. Көп жағдайда жалақысы жақсы, жеңіл жұмыс сынып хабарландыру қалдырады ғаламторда. Бұл торға жұмыс таба алмай жүргендер лезде түсіп қалады. Көбіне өзге қалалардан немесе тіпті өзге жақын мемлекеттерден жолақысын төлеп береді. Ал адам келген кезде одан жұмсаған қаражатты өтеу талап етеді. Осындай әккайлаккерлердің торына түсіп қалғандардың бірі Марина. Есімін өзгерттік, өзі солай қалады, өткені қорқады. Мен двое маленьких детей, которые я должна была поднимать, воспитание давать, образование. Но как бы мне было тяжело одной. Моя подруга мне предложила подзаработать в Казахстане. Я как бы об этом обдумывала, а потом я согласилась.
потому что у меня попало в безвыходное положение. Маринаға құрбысы біздің елді бала күтуші болып, ақша табасында елге қайтасың дейді. Екі баласын асырай алмай отырған қыз келсет. Самарқандтан екі күнде Астанаға жетеді. Я приехала туда, где, извините, я не знаю никого. Не знаю этот город. И знакомых моих здесь нет. А документы ваши? Документы были у нее. Она забрала документы. Сказала, что будет делать регистрацию, прописку, там, что надо для этого. Сказала, будет делать. А потом, когда я у нее через два дня спросила паспорт, она мне сказала, что у меня срок просрочен. Что регистрацию, прописку не получится. Хотя прошло три дня. Она сказала, нет, это уже просрочено, говорит, у тебя не получится. И паспорт будет лежать у меня. Ол деп отырғаны қожайыны. Жол ақысын өте, содан кейін құжаттарыңды қайтарам дейді. Ал өтеу жол өз ұсына. Осылайша екі баласын асыраймын деп шекара асып келген келіншек екі жыл бойы тән саудасымен айналса. Бүгінде Марина азаптан азат етілді. Қызметтес құрбыларымен бірге қазір адам саудасы құрбандарының уақытша тұрағында. Сколько мы пережили, как бы тяжело бы нам не было, мы столько пережили с девчонками, столько испытали, боясь ее и находясь в этих страхах, нам сейчас здесь помогает намного лучше. Бесплатно кормят, одевают, есть где спать, свежий воздух, хотя мы там не видели свежего воздуха, только могли есть по сауне. И психолог с нами работает каждый раз. Сверху здесь, а здесь уже. Это ледниковые горы. Здравствуйте. Чем занимаетесь? Ну, у нас идет занятие по арт-терапии непосредственно с песком, с использованием песка, да. Какие-то жизненные моменты прорабатываются, проговариваются. А скажите, пожалуйста, есть ли какая-то динамика, разница в том, какие рисунки сначала рисуют девочки, когда только пришли в центр, да, и по истечению времени они уже вот, я смотрю, девочки начинают рисовать солнце, облака, более-менее благоприятную обстановку. Ну, если мы будем говорить непосредственно о том времени, когда они поступают первично к нам в центр, естественно, там есть тенденция к определенным особенностям. Возможно, это тревожное состояние. Возможно, это высокий уровень напряжения. Да? Возможно, посттравматическое стрессовое расстройство. И когда у нас начинает работать бессознательное человека, когда человек может проецировать это на рисунки, показать при использовании песка, каких-то красок, допустим, карандашей, и мы можем выявить те или иные какие-то изменения. Но человек, который приходит к нам, он может рассчитывать... Бізге түскен адам ең алдымен тегін заңгердің көмегін ала алады. Екіншіден психологпен жұмыс істеу мүмкіндігін алады. Үшіншіден әлеуметтік көмек көрсетеміз. Киімі, тамағы, 6 айға дейін тұрақты өмір сүру мүмкіндігі. Барлығы қарастырылған, тіпті оқуда осында. 2018 жылы Қазақстанда еңбек пен сексуалдық құлдықта 75 мыңнан астам адам тіркелген. Бұл көрсеткішпен еліміз Орта Азияда екінші орында тұр. Бірінші орында көршілес Өзбекстан, 1,236,600 адам. Одан кейін біз, ал үшінші орында Тәжікстан, 54,100 адам. Төртінші орында Қырғызстан, 27,700 адам. Құлдықта жүргендердің өздері құл екендерін сезіне бермейді екен. Сорақысы да сол. Көрші елден күн көріс үшін келген жұмысшылардың өздері үй иесіне құжаттарымыз жоғалып кетеді деген сылтаумен өз қолымен тапсырады. Салдарынан не үйлеріне кете алмайды, не көмек сұрауға бата алмайды, сөйтіп хабар ошарсыздардың қатарын арттырады. Оған дәлел де бар. Қорғау Астанаға өтініш жазып көмек сұрайтындардың дені де құжатсыздар. Год рождения, она просит документ. Опять получить, оформить удостоверение личности. Хабар ошарсыз кеткен келесі кейіпкеріміз керісінше төлқұжатын ешқашан тастамаған. Я была на работе в этот день, вечером пришла, его нету. Ол күні мен жұмыс істедім, келсем олым жоқ, телефонына хабарластым. Бұл 7 сәуір күні еді. Екінші ұлым үйде еді. Оған қыдырып келем депті. Өзімен ештеңе алмаған, тек төлқұжаты ғана. Винниченко Денис, 24 жаста, бойы 185 сантиметр, орта денелі, көзі қоңыр, сақал қойған. Үйден шыққан кезде көк куртка, джинсы, қара бәтеңке киген. Көрген-білген кісілерді мына нөмірлер бойынша хабарласуды сұраймыз.
Я его во всем поддерживала. Ол темір жолда жұмыс істеді. Бір күні достарымен саяхаттағым келеді деп үйге келді. Мен қолдадым. Сөйтіп 4 ай бойы жолдастарымен барлық елді аралап келді. Күн сайын хабарласатын. Келген кезде, мам, әлемде қанша жақсы адамдар бар. Бірі тамақ берді, екіншісі үйіне жатқызды деп қуанып айтты. Балам тірі, ол бір жерде аман жүр. Аналық жүрегім оны сезеді. Тек хабарласса екен. Сәйкестік пе, әлде Денис үйден кетуді ұзақ жоспарлады ма? Ол енді бізге белгісіз. Алайда үйден шыққан күні Денис әлеуметтік желідегі барлық парақшаларын өшіріп тастаған. Сол күні есеп шотынан 10 000 теңге шешіпті. Міне, содан бері үс-түссіз жоқ балам. Никто его не видел. Ол азамат бұрынғыда соңғы 2 жылдың ішінде жаяу жүріп, басқа қалаларды аралаған. Ол Ресей Федерациясы және Грузия елінде болған. Қазіргі кезде осы азамат іздеу барысында сол елдерге Ресей Федерациясының Грузия еліне арнайы іздестіру қағаздар жіберілген. Қазіргі кезде іздестіру жұмыстар жүргізіліп жатыр. Денисті де, Арманды да, Маринаны да жақындары жабылып іздеді. Жерден де, судан да, көктен де. Еріктілер де ерінбей күндіз-түні жоғалғандардың суреттерін жабыстырып, өткен-кеткеннен сұрастырды. Еңбек үшін еш ақы сұрамайтын еріктілер күннің суығына қарамастан бүгінде іздеуге шықты. Разная реакция. Кто-то говорит, зачем вы клеите, это мусор все равно сейчас оторвется, выкинется это все. Кто-то наоборот говорит, что ой, какие вы молодцы. Когда бывает, даже люди спрашивают, а сколько вам, ну вы бесплатно или сколько вам платят? Мы говорим, нисколько. Кто-то говорит, делать вам нечего, зачем вы, ну бесплатно, как бы время свое тратите. Ну, многие понимают, кто-то сочувствует, кто-то помогает, разговаривает да. Также. Как часто бывают случаи, когда находят именно по вашим брошюрам? Очень много, да. Допустим, вот недавно последний случай у нас пропала бабушка. Но она дезориентирована, и по нашей оклейке человек увидел ее на остановке, фотографирует нам ее. Это ваша бабушка пропавшая, да. Тут же мы сообщаем, кто ближайший волонтер находится в этом районе. Тут человек выезжает. И быстрее, вот. Быстрее летит. В тот раз получилось, что племянник быстрее доехал. Қазір күні интернет желісінде көп отырып, басқа адамдармен танысып, үйдегілерге айтпай, кетіп қалу себептері бар. Кейбір қайғылы жағдайлар әке-шешесінің қарамауына байланысты үйінен кетіп, сол балалар түнде көше кезіп жүре береді, уақытында үйіне келмейді. Әке-шешесі дереу дабыл қалып бізге келіп, қасындағы жақын органдарға барып, үсті-түсі жоғалып кетті туралы арызданады. Әне, естідіңіздер, жоғалып жатқандар тек ересектер емес. Халықаралық құқық қорғау ұйымдарының мәліметіне сенсек, жыл сайын Еуропа елдерінде 70 000 бала, ақшта 1,5 миллион бала, Ресейде 15 000-ға жоқ бала жоғалады екен. Ал бізде күн сайын 2-3 бала жоғалады. Енді есептей беріңіз өзіңіз. Бір жылда қанша бала хабарсыз кетеді. Шетелдік әріптестеріміз жүргізген зерттеу нәтижесі кез келген бейтаныс адамның аулада ойнап жүрген баланы ертіп кету үшін небәрі 20-30 секунд жеткілікті екенін көрсетті. Ендеше біз де өз экспериментімізді жүргізіп көрдік. Қазір егерде мен мына мектепке кіріп, балалардың шығатын уақыты болып қалыпты, балалар шығар уақытта сіздің алмаса сіздің балаңызды жетектеп, жүр мен үйіне апарып тастайын, не болмаса жүр менімен бірге бар десем, менімен еріп шығады деп ойлайсыз ба балаларыңыз? Мен өз ұлыма сенімдімін. Мен қызыма сенемін. Енді еріп кетпейді деп ойлаймын, күнделікті айтылады. Қызымызды өзіміз алып келіп, өзіміз апарамыз, сондықтан қызым шықпайды деп ойлаймын. Көрейік, иә, олай болса сіз мына көлікке отырыңыз қазір. Біз ары қарай экспериментімізді жалғастырайық. Сәлем. Атың қалай? Малика. Малика? Малика, сенің мамаң алып кету керек еді бүгін, иә? Иә. Ана көлікте мамаң күтіп отыр. Жүр, мен соған апарып. Мамаң айтты, мен бүгін жұмыста кешігіп жатырмын, Маликаны алып кете алмаймын деді. Маған алып келе қойш деді, сосын мен мектепке келіп алып кетем деп уәде бердім. Қазір машинаға отырып, үйге апарып тастаймын, сен жақсы ма?
Маликаның анасы қызын бәз біреулер оңайлықпен ертіп кеткеніне күліп отыр. Жағдайдың шын мәнінде күлкілі емес екендігін сезінбей тұрау сыра. Егер мектептен әне келет, міне келет деп күтіп отырған баласын басқа біреулер ертіп кетсе, күлмек түгілі ар жағын енді елестетудің өзі қорқынышты. Хош, қыздан асына тапсырып мектепке жұмысқы ойымыз жүзеге аспас деген үмітпен тағы кірдік. Сәлем. Сәлем. Есімің қалай? Асия. Асия? Неше сынып оқисың? Асия. Неше сынып оқисың? Төртия. Төртия? Асия, бүгін сені кім алып кету керек еді? Мен өзім келем. Өзің барасың ба? Да. Қасында апарасың. Қай жерде тұрасың? Көркем екіде. Көркем екіде? Осы жерден жақын ба? Я жақын. Мен қазір бір жерге бара аласың ба? Қайда? Мен ана көлікте бір кісілер күтіп отыр, сонымен бір жерге барып келейік, сосын жолаймын мен сені көркем екіге апарып тастаймын. Жарайды. Барасың ба? Жүр, жүр. Сен менен қорықпайсың ғой, иә? Жоқ. Қорықпайсың ба? Ана көлікті қазір мінеміз, да? Бір жерге барып келеміз, ана ағалар отыр әне. Бір жерге барып келеміз, сосын үйге қайтарамын. Сен жақсы ма? Ал, кіре ғой. Ал, Асия. Мен қайда кетесің? Қатен мектепте? Қатен мектепте қайда бара жатырсың? Қазір мен бір кісілеріне барамын. Қайда бір кісілермен қайда барасың? Қатен танисың ба сен? Танисың ба Қатені? Танисың ба? Біздің үйде келіп жүрген тәте ма? Біздің туыстарымыз ба? Әлде маманы подружкалары ма? Танисың ба ұлыңыз? Сіздің ұлыңыз ермеді. Шын айтайын, сіздің ұлыңыз ермеді. Шықты? Шықты. Барайық деп едім. Жоқ, сіз бәлкім мен ұрлап алып кетуіңіз мүмкін. Мен бармаймын, мен папамды күтем, папам келем деген деп шықпады. Ерасыл, сенің папаң алып кететін еді бүгін, иә? Папаң келу керек еді осыны алып кетуге. Білесің ба? Папаң айтты, Ерасылды сен алып кете бер деді маған. Мен үйге апарып тастаймын сені, мақұл ма? Жоқ, мен әкемнің ашатынсы ешқайда бармаймын. Неге әкең айтты ғой маған алып барайық, жүр, алып кете беріңіз деп? Жоқ, мен әкемнің ашатынсы бармаймын. Эксперимент жасаған үш оқушының екеуі еріп кетті. Өкінішті, Малика мен Асияға бұл үлкен сабақ болды. Адамдар қайда кетіп жатыр, неге оралмайды, бұған себеп те, салдар да көп. Көрдіңіздер, өте көп. Ауыл шаруашылығындағыларға, адамдарды жұмысқа келісім шартсыз алуға заң жүзінде тыйым салу керек. Оларда құжатсыз адамдар өмір сүрмеуі тиіс. Қолында пакеті болды, сөмкесі болды, ешбір заты да қалмаған. Просто написал бы хотя бы, сообщи, вот, сынок, ты если видишь, слышишь, сообщи, просто где ты находишься, что ты жив и здоров. Мы все тебя очень любим и ждем. Просто-напросто надо задуматься, прежде чем кого-то послушать, надо подумать 10 раз и смирить, надо ли ехать туда, стоит ли это делать. Но это, я скажу сразу, не стоит никуда ехать и верить всем, кто бы ни звал, куда зарабатывать. Жауапсыз әрекет жарға жығады. Жақыныңызды жоғалтпаңыз. Барында бағалаңыз.